Жамбыл облысында диплом мен ауылға бағдарламасы бойынша дәрігерлерге берілген пәтерді әкімдік қайтып алмақшы. Осыған наразы бір топ жас маман шу шығарды. Айтуларынша Талас аудандық әкімдігі өздері жасаған келісім шартты 5 жылдан соң заңсыз деп тауып, дәрігерлерді далада қалдырмақшы. Жамбылда жарнамасы жер жарған дипломмен ауылға бағдарламасы жарым ырыс жолда қалды. Осылай деген таластық дәрігерлер былтыр да бір бас көтерген, бірақ содан бері жас мамандардың мәселесі шешілмей келеді. Айтуларынша, келісім шарт бойынша 5 жылдан соң қызметтік пәтер басы байлы жас маманға берілуі тиіс. Бірақ ақжағалар әу баста айтқандарынан айнып қапты. Ол әкіммен кездескен кезде жас мамандар бірге бәріміз басымызды қосты. Сол кезде жаңа Талас аудандық жаңа Өз құқықтарын даулаған дәрігерлерді былтыр аудан әкімінің өзі қабылдаған еді, бірақ бұл бас қосудан жетім мәселе шешілмепті. Медицина мамандығын алған бітіруші түлектерді аттай қалап ауданға шақыртқан шенділер жеме-жемге келгенде келісім шартта көрсетілген талапты орындамай отырған көрінеді. Мені келісім шартты құрған кезде сонда олар әкімдігі юристтер сонда ешқандай заңға сүйенбей құрды ма? Сол кезде бұл заңға қарамады ма, мен соны түсінбеймін бар ғой. 5 жылдан соң келісім шартты заңсыз деп тапқан шенділер беретін пәтерлерін бергісі келмей қалған. Себеп заң өзгеріп пәтер жекеге 10 жылдан соң өтуі тиіс болыпты. Бірақ бұл жауап жас мамандарды жұбата алмады, өйткені 10 жылдан соң тағы заң өзгеріп кетпесіне кім кепіл деп күйінеді. Әділдік іздеп мамандар аудандық сотқа жүгінген. Онда жеңіліс тапқан дәрігерлердің ендігі үміті облыстық апелляциялық соты. Дипломмен ауылға мен бағдарлама басталып жатыр, сендерге жағдай жасаймыз деп шақырған соң біз соған сеніп келген болатынбыз. Алайда сол сеніміміз ақталмай, қазір бізді сандалтып, сотқа сандалтып, әр жаққа жаңағы арыз жазуымызбен күнімізді өткізіп жүрміз. Осылайша сот табалдырығын тоздырған жас мамандар бүгінде тауы шағылып тағы қайтты. Сот сұранымы бойынша ауданнан қажет құжаттар алдыру керек болыпты. Ал аузы күйген ақжеленділер мұндай мемлекеттік бағдарламаның барынан жоғы деп ашынады. Талабымыз тыңдалмаса жаппай жұмыстан кетеміз дейді. Онсыз да маман тапшы ауданда бұл жығылғанға жұдырық болғалы тұр. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.